Қалада төтенше жағдай карантин мезгілінде қала өмірін қамтамасыз етуші кейбір мекемелердің жұмыс тәртібі дұрыс жолға қойылмаған. Бұл минустар әсіресе карантинге қарамастан жұмыс жасап жүрген қарапайым тұрғындарға әсер етуде. Мәселен, көшеде адам аяғы саябырласын деп қоғамдық көліктердің саны бірнеше есеге азайтылды. Кейін автобустардың жүру уақыты шегерілді. Енді қара жұмысшылар үйі мен жұмыс арасына жете алмай жүр. Уақытын қарап жүрген. Со 9-да где-то шығам, бейден. 9-ға шейін, со күтем ой. 10-ға шейін, болшы. Келеді ол? Күнде келеді? Ну енді, ну воскресенье болмады бір анды. Бір 6-7 мет болған шығар. Автобуздар 7-ден 9-ға дейін ғана жүреді ғой. Хабардарсыз ба? Хабардармын, иә. Бірақ келіп отыр ғой автобус. Қандай автобус? Дұрсыз. Мен ба 26-11. Жүреді деп ойлайсыз? Білмеймін. Автобуздар сағат 7-ден 9-ға дейін ғана жүреді ғой. Хабарыңыз бар ма? Жоқ, естімедім. Енді жүрмейді. Келсе мінеміз, келмесе басқа нәрсеге мінеміз. Енді жұмыс уақыты осылай басталып жатса, кішкене ол жұмыс уақытын созса мына автобустың жақсы болар еді деймін да. Мына енді дегенмен халық деген шамалы жерлер жұмыс жасап жатыр ғой. Поэтому шамалы болса да енді жұмысқа баратындардың жағдайын ойласа. Мысалы, қазір таңертең адамдардың шаруалары бар. Я понимаю, карантин шығуға болмайды. Бірақ мысалы, менің мамам больницада жатқанымен, мен ерте шығып, сағат 7-де үйден шықтым, чтобы мен больницаға приемға үлгеру үшін. Автобус жоқ, тұрмыз күтіп. Көп мекемелерде басшылықтары жұмысшыларын карантин аяқталғанша тасымалдауды міндетіне алған. Әсіресе қазіргі жағдайда аялдамаларда автобустарды сағаттап күтуге тура келеді. Такси қызметкерлері тарифті өсіріп жіберіп, қарашаның қалтасына тағы да күш түсті. На сегодняшний день предприятием обслуживается у нас 5 основных маршрутов. Төтенше жағдай осы айдың аяғына дейін созылды. Осыған орай біз қосымша 10 қоғамдық көлікті рейске шығарып жатырмыз. Бұған дейін 15 автобусымыз жолға тасымалымен айналысып жүр. Автобустар саны әлі де арттыруымыз керек, бірақ жағдайға қараймыз. Сондай-ақ Ақтөбе жолаушылар көлігі кәсіпорнының нөмірі 40-48 бағыты автобустары завод жұмысшыларын тасымалдауға шыққан. Еске салсақ, қалада қоғамдық көліктер таңғы 7 мен 9, түскі 12 мен 2 және кешкі 5 пен 9 арасында ғана жүреді. Басқа уақытта аялдамада тұру бекер. Гүлнара Мәлік, Жаслан Жұбай, Тәулік.